Иә, қандай мәселемен келіп отырсыз? Әйелімнің құлағы дұрыс естімейтін секілді. Соған қалай көз жеткізсем болады? Түсінікті. Оны тексерудің жолы былай. Үйге барғаныңызда әйеліңізге әуелі 10 метр жерден қалыпты дауыспен сөйлеңіз. Егер жауап жоқ болса, 5 метр жақындап тағы да дауыстаңыз. Онда да жауап жоқ болса, қасына барып сөйлеп көріңіз. Нәтижесін келіп айтарсыз. Рахмет, дәрігер. Дәл сіз айтқаныңыздай істейін. Жаным, бүгін кешкі асқа не бар? Махаббатым, бүгін кешке не жейміз? Қымбаттым, кешкі асқа не істеп жатсың? Отағасы, тауық. 3 рет айттым тауық деп, естімедіңіз бе? Кемшілікті өзгеден емес, өзімізден де іздеуіміз керек. Айтпақшы, қолдаушымыз Білім Қазына қоғамдық қоры. Естімей қалмаңыздар.